Ассалаумағалейкум, біртұтас қазақ елім. Мына Серкебай ағамыздың үйіне келіп отырып, Қаражанұлы Сексенбаев. Үйдің документтері анада айтқанымдай. Ал енді фамилиясы атымен шығып тұр ғой. Бүткіл бәлгі документі бар. Осы ағамыздың орнында бір бөлмелі ғой. Мына екінші бөлме. Осы ағайын. Аварийный состояние ғой. Әке, өзіңіз таныстырып жіберіңіз енді. Құрметті жамағат, мысалы үшін жаңа менің аты жөнім Картин 80 Қаражанұлы 68 жыл туғанмын. Бұрын менің ұлым болды, Картин Бауыржан деген 89 жыл. Ол 2020-да уақыт өтті. Содан екі немерем болған. Картин Руслан, Картин Ерсұлтан деген. Келдім 20-шы алып кетіп Атырауға. Содан балалар үйін өткізіп жібердім. Енді екі немеремді алайын десем, үйдің состояниесі мынау. Маған бермей тұр ғой. Мен сіздерден сұрайтын, мына ауылдық акиматтың ешқандай қайыр жоқ. Облысқа шығамын, Серік Шапкиннің бір жағы. Көмектесулерін сұраймын енді. Хотя бір болмаса да бір екі немересі екі бөлмеде үй болса, мен басқа артық ештеңе сұрамаймын. Ассалаумағалейкум ағайындар. Толқып дұрыс сөйлей алмай тұрған бар. Енді жақсы жағынан қараймын деп ойлаймын. Мына депутаттар бар. Арман Хайруллин, Мұса Хайруллиев, Арман Жайық деген бауырымыз бар. Және де Нұрлыбек Даралиев, жазушылар бар. Мына Ағатар Дариев деген. Сол көмек сұраймыз. Осы екі бөлмелі үй. Осы Атырау облысы Құрманғазы ауданынан бала немерелерін Атыраудан ертең оған тиесілі болады ғой, оған да үй. Оған дейін бұл бала өзінің туған өлкесінде Атырау облысы Құрманғазы ауданына интернатына ауыстыруын сұраймыз. Екінші мәселе. Қазір Талғайран интернат екі мектебінде. Соны екі мәселе мына жерде. Үй керек, балаларды интернатқа ауыстыру керек. Ол интернат бұл өзінің құзырына, өзінің қамқоршы ретінде алу үшін бұл үйді жарамсыз деп алынып тұр. Әлі документі үй осыныкі, бірақ бізге осы жерден бұзып үй салуға көмектесесіздер ма, немесе екі бөлмелі үй бересіздер ма? Осы үйді үкіметке табыстаймыз. Рахмет, сау болыңыздар. Еліміз аман, жұртымыз тыныш болсын. Коля Алексеевич, айтуға оңай.